қаламыздың келбетін ашатын бірнеше павильондарды қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Орталық көшенің бойында орналасқан мына аллеяның әзірге атауы жоқ. Дәл қазір мұнда субұрқақ пен архитектуралық шағын мүсіндердің көркіне жаңа өң берілуде. 26 июня. Шілденің 26-сынан бастап саябақ павильондар мен аллеяларды қайта қалпына келтіру жұмыстары басталды. Шахмат фигуралары мен тақтасын сырлаймыз. Одан соң өздеріңіз көріп отырсыздар, жирафтардың қазіргі күйін, оның бәрін толықтай қайта қалпына келтіреміз. Аллеяны абаттандыру жұмыстары тамыз айының 5-ні дейін созылады. Аздаған уақыттың ішінде тұрғындардың сүйікті демалыс орнына айналған асық алаңында абаттандыру жұмыстары толықтай аяқталды. Бүгінде бұл оң өзгеріс шахар шырайына сән қосып тұр. Қарқынды жүріп жатқан жұмыстар бұнымен шектелмек емес. Тағы бір ауқымды іс Қосым Пішембаев ескерткіші маңында жүрмек. Келесі объект ол Қосым Пішембаев атындағы ескерткіш маңы. Ол жерде де сылап сырлау жұмыстары жүрет. Негізгі төселген тастарды брусчаткаға ауыстырамыз. Жаңа өң жаңа жабын болады деп жоспарлап отырмыз. Өңірдің экологиялық жағдайын жақсарту жұмыстары да назардан тыс қалған емес. Жыл сайынғы дәстүр бойынша ағаштардың түптерін әктеу шаралары қажетінше жоспарлы түрде жалғасуда. Біз қаланы абаттандырумен, саябақтарды күтумен айналысамыз. Жұмыс аса ауыр емес. Сағат таңертеңгі 8-ден түскі 13:00-ге дейін жұмыс істейміз. Жалақысы да жақсы. Өзім бірінші курс студентімін. Мамандығым бойынша дәнекерлеуші. Ендігі жылы тағы да осындай жұмыстарға ат салсамын деген ойдамын. Алып қарасақ, бір жағынан бұл жұмыс әрі қаламыздың таза да әдемі болуына өз үлесімізді қосудамыз. Осылайша абаттандыру жұмыстары шаһар шырайын арттырып, халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға сеп болмақ.